Al, ne de masayım deyip basa kütü. Koş bulduk. Koş bulduk da tırp etmedi. Koş bulduk. Koş geldik, koş bulduk. Koş geldik, koş gördük. Çiftler, şakırganlarınızda. Ya biz deyin, bileyiz o arnay bir Amanda Su ne yok özümüzden podcast, bırak biz deyik sel-sel özgürtüsler bu batır, Jaya Kazakstan deyik. Jaya türler, aldığında bir gegeninizde Ağarıs var edi. Ağarıs endi özü bölük podcast açıp jatır. Ol bizden otaudan uzatıp, bölük otau kurup çarşı edip. Бекжан деген бауырымыз өзіміздің бұл әңгімені жіберетін жігіт. Иә, бәкеңді жақсы таныдым. Әңгіме сөйлейтіндер. Енді сізде жаңалықтың барлығы сізде болып отыр. Біздің енді өзіміз отырып идея айтатын нелер ғой. Енді сіздің енді маған қалай айтсам болады. Өзіміз қатар жігіттердің біз бұл енді жастар туралы бағдарлама болғанмен өзіміз ғой енді сол жастар деген. Өзіміз қатар жігіттердің бір үлкен жетістікке жетіп жатқаны маған ұнайды. Бізде Қазақстанда осы жақында үлкен стоматологтардың несі болды? Жиыны болды, ол деген, халықаралық деңгейде, алғаш рет Қазақстанда, сол Қазақстанда алғаш рет әлемнің ең үздік стоматологтары шақырылған еді. Ерболат ағамыздың шақыртуымен ол кісілер келді. Ол да бір біз қатарлы адам дейсің ғой. Әрине, әрине, ол кісі де өзіміздің қатарымыздағы адам, қарапайым кісі. Сол кісілермен жаңағы бірігіп осындай бір керемет жоба ұйымдастырылды негізі. Сол жерде сіз не жүрсіз? Мен ол жақта қызмет атқардым. Бір апта бойы сол кісілердің қасында жүріп, делегацияның қасында болып жаңағыдай. Аудардыңыз ғой? Аудардым, аударма болды. ЛСП аударма болды, последовательный дейді жаңағы қасында жүріп. ЛСП аударма дейді, тыңдап отырып бірден аудар ғой? Иә, синхронды ол жаңағы спикерлерден 3 секунд қалып отырып ілесіп аудару ғой негізі. 2 күн бойы сол аудармамен жүрдік. Жалпы ол жерде индонезиялық жаңағы әріптестер, индонезиялық спикерлер мастер-класс жүргізді. Енді шыны керек, бұл да бір тіл білімінің, мен өзімнің бір постымда жазған едім, осы тіл білімінің жаңа бір шегі, жаңа бір деңгейі шығар, өйткені ілеспе аударма, жалпы аударма саласы бұл сабақ беру емес. Бұл сабақ берумен кішкене кемейді, өйткені мүлдем басқа сала, мүлдем басқа жаңағы қабілеттер жұмыс істейді ол кезде. Иә, ол қиын ғой, бұны тыңдап отырып бізден. Иә, сол елден сұраған едім жаңағы оқырман. Басқа тілді көлі, қазақ тілді айтып отырған адамның өзі бірден ақ түсінбей қалады. Иә, жаңағы оқырмандарымнан сұраған едім, жалпы ілеспе аудармашы үшін ең маңызды қабілет қандай деп сұрағанымда көбісі жаңағы тілді жетік білу, терминологияны білу деп жауап беріп отыр да. Бірақ шынына келетін болсаң, стресс қой. Стресске деген төзімділік. Бұл нәрсе ең маңызды қабілет шығар. Өйткені жауапкершілік қой елдің. Артынан сөйлеп отқан екен, тістің сырын тіл біледі деп тіл маманы жіберді. Өте өте рас. Бұл жерде тапқырлық та қатты. Тапқырлық та қатты мен. Мен тапқырлық көрсетіп отыр ғой, стоматологтың тілінде. Иә. Иә, өйткені жаңағы кісілер өздері мысалы тілдің носителі емес қой. Жаңағы индонезиялықтар ғой бұлар. Сонда олар ағылшын тілінде сөйледі ғой? Бірақ ағылшын тілінде жүргізді да мастер-класстар. Америкалықтар ағылшындар емес. Жеті тілді қаншаған қолдандыңыз негізі? Үшеуін қолдандық қой. Үшеуін қолдандық. Қазақ, орыс, ағылшын. Ағылшын, иә. Осы үшеуін қолданып жүрдік. Негізі бұл айта кететін мәселе, Қазақстандағы алғаш рет қазақ тіліне ілеспе аударма жүргізілді. Ағылшын тілінен қазақ тіліне. Жалпы осы 30 жылдың ішінде, 30 жылдың ішінде алғаш рет қазақ тіліне ілеспе аударма жүргізілді. Осындай үлкен халықаралық жиында, деңгейде осындай. Жаңа Қазақстанға жаңа бастама болды десеңізші. Өте керемет болды. Бір қызық болғаны, мынандай бір ой берді да, енді біздің бағдарлама идея ғой, әртүрлі идеяларды айту. Бұл тек қана біздің жігіттердің өсіп шетелден алып келетін, қонақтар шетелден алып келетін деңгейге жеткені ғана емес. Яғни егер біздің қазақтың жастары да ағылшын тілін мықты білетін болса, осылай әлемді аралап жүруге болады екен деген нәрсе ғой. Өйткені айтып жатқан индонезиялық стоматологтар деген нәрсе, егер олар ағылшын тілін білмесе, қанша жерде мықты маман болса да оларды шақыру үлкен әуре ғой. Сен индонезия тілін аударатын бір адам табуың керек деген сияқты әңгіме болып кетеді. Сонда ағылшын тілі деген нәрсе кәдімгідей бәрімізге ортақ тіл болып қалыпты ғой. Ол шыны керек, мысалы ерекеңнің өзі де айтып отыр, құдай қаласа сол Малайзия, Индонезияға шығу, сол жаққа барып мастер-класс өткізу жоспарда бар дейді. Қазақта түсіп бітті деп атыр ма? Өйткені енді шыны керек жаңағы тәжірибе алмасу деген сияқты, ол кісілерден үйренеріміз де көп, біздің бірақ береріміз де мол да негізі. Бірақ бір ғана мәселе сол тіл болып тұр. Арада тіл ғана болып қалады да сондай кезде. А үйленуге не мәселе болып тұр деп? Былай ма? Бірден поворот кетті ғой. Иә, негізі. Сонша жеті тіл білген кезде бір қыздың тілін таба алмайсыз ба деп? Енді адамның тілі бөлек қой. Әлемнің тілі бөлек, әйелдің тілі бөлек дейсіз ғой. Әлемнің тілі бөлек дейді. Негізі иә, солай қызық. Әлемнің тілі бөлек, әйелдің тілі бөлек. Бірақ енді биылға жоспарлап отырсыз ғой, иә?
Билга жоспарлап отурмуз осы жылдын соңуна дейин, Кудай кааласа. Бир-эки маселе бар чечилетин, аларды чечилетин болсок, Алла кааласа. Тез. Өзүң кашып деп аткан. Бир моңумуз бир. Иә, бирсе жайлап. Ниет бар деп. Ниет бар деп. Ниет бар деп. Амал жасап отур жайлап. Иә, сол. Бизде сол. Дұрыс-дұрыс. Фикте отурып айтып отур. Аңмемиз, иә. Жалпы енді еркін сөйлесе берейік деп атқаным ғой, бір жақтан неден шығарып деген сияқты. Енді жалпы қазір елде не бір қызық оқиғалар болып жатыр ғой енді. Бізде енді ағылшын тілін үйреніп жатқан адамдар көп. Мен де сіз бір орталықтар ашып жатқаныңызды білемін, сол қазір сұраныс көп қой ағылшын тіліне. Бірақ қазақ тілінің деңгейі қалай? Енді сіздің мен бір маған ұнайтын жеріңіз, қанша тіл білсеңіз де қазақ тілін бір алдында да айтып жатсыз, қатты насихатталуына бір мұқтаж мүдделі адамсыз ғой. Қазір қалай деп ойлайсыз? Қазақ тілінің мәртебесі жалпы деңгейі қазір өте қатты өсіп жатыр. Әрине, және де мысалы 10 жыл бұрынғы жағдайды қарайтын болсақ, мүлдем өзгеше. Қазақ тілінің жағдайы жалпы қазір қоғамда да оның қолданысы, мына ауызекі сөйлеу стилі де жалпы адамдар арасындағы қарым-қатынас қазақ тілінде ол шынымен мысалы жаңа бір деңгейге шығып жатыр. Соңғы 5 жылда ол әсіресе қатты көрініс тауып жатыр да. Неге десеңіздер, мысалы, біздің өзіміздің сол ашып жатқан тіл орталығымыздың өзінде бір қарасақ, келіп кетіп жатқан мұғалімдеріміз болсын, оқушыларымыз болсын, студенттеріміз болсын, бәрі таза қазақ тілінде сөйлеп, таза қазақ тілінде білім алып жатыр. Ол сіздерге талап па, жоқ, өздері? Талап емес, өзі солай қалыптасып жатыр да. Біз мысалы ешқандай да тілді былай кемсітіп немесе тек қана орыс тілінде, ағылшын тілінде мысалы қызмет алғысы келетін адамдарды кемсіту жоқ бізде. Бірақ бір қарасақ, тек сол қазақ тілділерді келіп жатқан, кетіп жатқан, бірақ осыдан туындайтын бір қызық мәселе, біздің ұжымымызда жалпы орыс тілді бір қыз бар да. Тек қана осы қалада өскен, орыс тілінде ғана сөйлейді. Бір-екі айдың ішінде жұмыс басталғалы бері ол қыз қазақшаланып кетті да. Толықтай қазақшаланып кетті. Ортасы жақсы болды. Иә, өйткені ортасы сол нәрсені талап етеді да, жай ғана мысалы. Басында кішкене былай қазақ тілін жақтырмай сондай болады да басында. Бірақ уақыт өте келе жаңағыдай өзі қазақшаланып, андай мүлдем қолданбайтын сөздерді қолданып кеткен ғой. Ортаға бейімделіп кетті десеңізші. Негізі Қазақстанда орыс тілі мүлдем жоқ болып кететін уақыт болады деп ойлайсың ба? Иә, мен де солай ойлаймын. Ол нәрсеге біз ақыр келеміз ол нәрсеге. Енді өздерің жаңалықтан десіп отқан шығарсыз, енді қазақ тілі қатты дамып жатыр, орыс тілінен құтыламыз ба десек, енді мына жаңалық бір түрлі болып қалды да. Қатын біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы үлкен бір жиында осы Ресей президенті Путинге айтты деймін. Жалпы осы Орта Азияда тәуелсіз мемлекеттер достастығы ТМД дейміз ғой, ТМД-ның алаңында орыс тілін дамыту орталығын ашу керек деген нәрсені айтып қалды. Иә. Бұл енді қалай болады екен деп мен біраз осы пікірге қазақ тілінің біраз жанашырлары былай бір түрлі не болып баратыр деген сияқты қарап қалды ғой енді. Бұл енді соған қалай көзіңізбен? Енді шыны керек бұл жерде енді негізі шынымен айтатын болсаң бұл жерде президентіміздің сол ұсынысында үлкен бір саяси астары бар, саяси қадам жатыр негізі. Өйткені бір жағынан қазақ тіліне деген... Бұл жағынан пайдалы болуы мүмкін дейсің ғой? Бәлкім солай. Өйткені қазақ тіліне жанашыр халықтың жаңағындай уәжінде түсінуге болады да бұл жерден ше. Бірақ біз енді 9-шы орынды алып отырмыз. Әлем бойынша мысалы 9-шы орынды алып отырмыз. Оған қоса қаншама байлығымыз бар, оған қоса мысалы көршілеріміздің де жағдайын ескеру керек те бұл жерде. Ресей бар, Қытай бар, мына жақта батыс мемлекеттері, мына жақта шығыс мемлекеттері деген сияқты. Сондықтан бұл жерде геополитикалық, геосаяси тұрғыдан талқылайтын болсақ, енді шынымен өте дипломатиялық сондай бір қадам жатыр деуге болатын шығар. Өйткені президентіміздің ол өте дипломат кісі. Талай тәжірибесі бар, талай мысалы мемлекеттермен жұмыс істеген, оған қоса Қытаймен де мысалы талай дипломатиялық. Кеше мысалы Ресейдің президенті Путиннің өзіне әлдерді мойындамаймын дегенді бетіне айтып жатыр деген сияқты. Сондықтан бұл жерде шыны керек, енді осы уақытқа дейін мысалы қанша рет тіл мәселесі қозғалған еді елімізде. Жалпы тек қана қазақ тілді қылайық, тек қана қазақ тілін ғана жаңағындай насихаттайық деген сияқты ұсыныстар көп еді. Бірақ осы нәрсені қолдана отырып кейбір ресейлік саясаткерлер деп қояйық, бүйтіп тырнақшаның ішінде саясаткерлер осы мәселені тырнақтың астына кіріп дейтін тырнақшаның ішіндегі саясаткерлер осы мәселені өте көп қозғайтын еді да, жаңағындай Қазақстанның осы жағдайы. Иә, осыдан 4-5 жыл бұрын анау
языковой патруль деген жаңалықтар шықты ғой. Иә. Біз айтпаса қандай языковой патруль? Кім бізде орысша сөйлеген үшін ешкімді ешкім қысып отқан жоқ қой. Бірақ бұлар қазақтар орыс тілін қысады екен деген. Шеттеді екен деген. Украинадағы соғысы да сондай бір сылтаулар болған. Украинадағы соғыстың себептерінің бірі де осы ғой негізі. Осы жағдайлар ғой, иә. Орыс тілді халықты барынша кемсітіп жатыр. Оларды жоққа шығарып отыр деп. Яғни сіздің айтқыңыз келіп отқан біз анау президентіміз айтыр Мен біз орыс тілін орталықта ашып жатырмыз. Біз орыс тілін қысып отқан жоқпыз деген белгіні бір көрсетіп қойса, абылайша енді ешкімді ешкім қинап орыс тілін үйретіп отқан жоқ қой. Қайта қазақ тілі дамып жатыр дейсіз ғой. Әрине. Шыны керек мына нәрсені ескерген жөн бар ғой. Біздің Қазақстанда әлі де тек қана қазақ тілінде сөйлейтін азаматтарымыз Алматыда жүретін болса қиналып қалады. Әлі де қиналады. Әлі де біз сол нәрсемен көп кезігеміз. Мысалы, шетелден немесе жаңағы көршілес мемлекеттерден көшіп келіп жатқан қазақ қандастарымыз әлі де Алматыда өздерін бөтен сезінеді. Сәл бөтен сезінеді. Сәл бөтен емес, бөтен сезінеді. Иә, неге десеңіздер, өйткені тілдің жағдайы әлі де төмен. Қызмет көрсету орталықтарында әсіресе 30 жыл бойы, 30 жыл бойы мысалы осы тіл мәселесін жөндегенде болатын еді ғой. Мысалы, өзімізбен бірдей-ақ тәуелсіздік алған Өзбекстан немесе Тәжікстан сияқты мемлекеттер жағдай мүлде басқа да ол жақта. Біз енді бұл нәрсеге, бәлкім біздің геосаяси сәл басқаша шығар мүмкін жағдай. Бірақ енді ашық айтатын болсаң, бұл нәрсені енді бұрыннан бері орнына қойып жақсы бір дәрежеге жеткізуге болатын еді. Бірақ негізі уақыт бізге жұмыс істеп отыр. Енді ақырын соған келе жатқан сияқты да. Енді сіздің қазір жеті тіл білсеңіз де таза қазақша сөйлеп отқаныңыз. Содан кейін жалпы осындай бір қазақи адамдардың көбейіп, жаңа өзіңіз айтқандай, әйтеуір сол қазақ тілінің қолдану ауқымының кеңейіп, мықты жігіттердің көбейіп отқаны қазақ тілін дамытатын сияқты. Менің ойымша енді қысқартып келген кезде ол неше түрлі тәсіл жасалады ғой. Мысалы, ол бәрібір жаңағы жемқорлық дейміз, басқа да мәселелерге тірелеміз ғой. Қазір жыл сайын қазақ тілін дамытуға қаншама қаржы бөлінеді, отыз жылдың ішінде неше түрлі нәрсе жасалады ғой. Сол кезде ана кезінде Жандарбек деген ақын ағамыз айтып еді. Бізде неше түрлі қазір нәрселер жасап көрді дейді. Ақшаны үкімет бөлді, тіл деп жаңағы курстар ашты, қазақ тілін үйрететін жаңағы неше түрлі фестивальдер ұйымдастырды, бірақ одан пайда жоқ қой дейді. Сондықтан ол бір өзі айтып еді да, сауданы қазақ тілінде жасамасақ, саудасы біткелі тұр тіліміздің деп. Сонда енді әрқайсымыз тым құрса жаңағы сауда бірдеңе сатып алған кезде банкоматта қазақ тілін таңдау деген сияқты нәрселер. Бұл жерде мынадай мәселе деп ойлаймын, жаңағы әркім өз саласында сол қазақ тілін кеңінен қолданып бастаса, ағылшын тілін үйретсе де қазақ тілін дұрыс пайдаланса деп. Жоқ, мен десе. Шынымен мен бар ғой, өзім сол нәрсені байқамай қалдым. Мен мысалы сол жел кезіп тіл орталығын ашқалы бері және жалпы тіл білімінде жүргелі бері, жалпы Инстаграмда контентімізді қазақ тілінде жүргізгелі бері, ағылшын тілін қазақ тілі арқылы үйретіп бастаған екенмін де менші. Өйткені біз өзіміз ол нәрсені байқамаймыз, бірақ тілге қарай бейімделіп кетеміз де. Мысалы, алдында мына қазір енді мына бір мәселе өзекті болып жүр ғой. Мына Ресейден елімізге келіп жатқан талай мигранттар, талай жаңағы өзге ұлт өкілдері. Иә, өзге ұлт өкілдері келіп жатыр, мысалы, осы жерде қоныстанып жатыр деген сияқты. Алдында сондай бір кісімен кездесіп қалдым. Үлкен маркетолог бір кісі екен да, сол Ресейдегі. Жаңағы сөйлесіп жатырмыз да, сонда мен бүйтіп орысша сөйлеп отырмын ғой енді ол кісімен. Тілім бұрмаланып кәдімгідей ана орыс тіліне тілім келмей, мен бұндай жағдай болмаған да менің тәжірибемде. Иә, кәдімгідей ана тілім келмейді. Қолданыста болмаған екен. Иә, өйткені бір қарасам бір кезде орыс тілінде сөйлеп жатсам кәдімгідей бір акцент шығып жатыр. Әлде мына біздің орыстарға айтатын, біздің орыстарға қолданатын орыс тілі оларға жарамай ма екен деп. Жоқ, олардың жоқ, біздікі бәлкім білмеймін енді, мүмкін бұл өзімнің жеке сондай бір нем шығар. Бірақ енді сол қазақ тілді ортада қазақ тілімен көбірек жұмыс істегелі бері ситуация, мына жағдай шынымен өзгеріп жатыр. Жеке өзімде сондай процестер орын алып жатыр да. Ол кісімен сөйлесіп бастап едім, бір кезде ана сөзді еске түсіре алмай орыс тілінде қалай болады екен. Сосын орыстардың, мысалы, таза Ресейден келген орыстар немесе басқа ұлт өкілдерін орыс тілінде сөйлейтінін байқасаң, олар андай өте суық сөйлейді да. Орыс тілінде өте суық жеткізеді және де андай. Ал біз мысалы тіпті спасибо деген сөздің өзін айтатын болсақ, ой, спасибо деп айтамыз да, мысалы, ана сезім, эмоция береміз. Ой, айналайын-ау, рахмет, жаным-ау деп жаңағыдай кәдімгідей эмоциямызды беріп айтамыз да. Сондықтан бұл жерден мынадай нәрсе ғой, тілдің, мысалы, тілдің өзі бар, жеке өзі бар, және бірақ тілдің үстіне тағы эмоция, менталитет
көз қарас деген нәрсе былай қосылады, үстінен қосылады да. Сондықтан проекция басқа шығады. Проекция мүлдем басқа болады. Бәрі бір өзге мемлекеттің идеологиясы көрініп тұрады дейсің ғой. Әрине. Бізде мысалы шыны керек енді мен талай таныстарым, жалпы достарым арасында қазақ тілін жаңағы кеңінен қолданатын достарым өте көп та, жолдастарым. Бірақ енді жаңағы қазіргі таңның өзінде осы орыс тіліне қатты мән бермейді да. Мысалы қай жерге бармасын, бәрібір де сол қазақ тілін приоритет етіп қойып, қазақ тілінде көбірек сөйлесуге тырысады. Шыны керек. Өйткені жаңағы сауда-саттық кешендердің өзінде үлкен бір торговый центр дейді ғой, соларға кіретін болсаң да, сауда-саттық орталықтардың өзінде де мысалы қазақ тілінде сөйлеуге тырысады да бәрімен. Брендке қарамай-ақ, Louis Vuitton болсын, басқасы болсын, қымбат арзаны болсын, кіреді де қазақ тілінде сөйлей береді. Бір жағы не деп ойлаймын мен, енді біздің қалай болғанда да біздің жастар, енді жас деген біз ғой, біздің буын Европаның, Американың киноларында, сосын жаңа PlayStation, Sega мен өсіп қой. Сөздің ашығы сол жерде. Сол идеологиямен өссе де, бірақ бәрібір жүрегінің түбінде бір патриоттық сезім, қазақ тіліне деген махаббат бар ғой. Сондықтан қазіргі мысалы біздің жастар жақсы көріп тыңдап жүрген, жастар өздерін үлгі тұтып жүрген кейбір жағы рэперлер дейміз, әртүрлі өнер саласы адамдарын көрсек, олар осы қазақ тілінде мықты контент шығаруға тырысып жатыр. Яғни заманауи, кешеде жаңағы бір сұхбатта біз жаңағы еңлік деген қарындасымызбен жолықтық, ол да сол ағылшын тілін үйрететін мұғалім екен, сенің әріптесіңіз екен. Бірақ былай қарасаңыз рэп деген бір қазаққа жат сала ғой, бірақ соған бір қазақи стильмен келген да, бұрын өсірген креативпен алып келген қазақтың жаңағы өзінің жаңағы шолпыларын таққан деген сияқты. Ана сөздерін тыңдасаң, мен әдейі не айтып жатыр бұлар деп сөздерін тыңдаймын ғой. Жаңағы еңлік болсын, Садыр Әбдин болсын, жаңағы қазір небір жастар бар ғой, Мирас Жүгінісовтер болсын. Кәдімгідей бір қазақтың бағы қызық иірімдерін пайдаланады да, қызық иірімдерін, бір күнделікті адамдар пайдалана бермейтін бір әдеби сөздерді тұрақты қолданысқа енгізуге кәдімгідей күш салып жатқан сияқты. Сондықтан бір қазақ жастарының қай деңгейде болса да, қай форматта болса да, әйтеуір қазақылыққа, қазақ тіліне деген махаббатының болғандығы шынымен қатты қуантады. Енді бұны ары қарай қалай пайдаланамыз деген нәрсе ғой. Негізі шыны керек, бұл нәрсеге қоса кететін нәрсе, бұл қазақ тілі қазіргі таңда шынымен трендте. Тренд. Трендке айналып келе жатыр. Трендке айналып келе жатыр, және де мысалы жай енді былай не жарнама болмай ақ қойсын, бірақ қызық мәселе, мысалы біз өзіміздің тіл орталығымызды қойған кезде де жетіл. Біз жетіл деген ішіне біраз мағынаны сыйдыруға тырыстық та. Және де бұл жетіл, таза қазақ тіліндегі ат қой, былай қарамасаңыз. Мысалы осындай трендке мен шыны керек осы трендке ұласып кетсе екен деймін да осы дүние. Маған ұнайды негізі атауы жетіл деген, бір жағы жеті тіл деген сияқты. Сосын мысалы жеті жұрттың тілін біл. Жеті жұрттың тілін біл. Өз тіліңді құрметте, жеті жұрттың тілін біл деген сияқты сондай бір мақал мәтел деп сол тілді білім біл, жеті жұрттың тілін біл. Сол нәрсеге жаңағы енгізгеніміз ғой. Бір сөздің ішіне бір жағы жатыр. Жеті тіл дегеннен шығады, бір жағы жетіл дамы деген сияқты қызық та. Сол себепті жаңағы осы тренд бұл шынымен қазір көрініс тауып жатыр да. Жетіп барып іл деген сияқты деп. Иә, мысалы қазіргі өзіңіз де айтып отырсыз, мысалы рэп индустрия, музыка индустриясы бәрі қазір қазақшаланып жатыр. Кешеде мысалы еңлік қарындасымыз енді осы Қазақстанда атақты бір подкастқа барып еді, таза қазақша өтті ғой. Иә, негізі орысша мен көрдім. Жүргізушілер орысша, бірақ ол таза қазақ сөйлеп. Мен машалла дедім, мысалы шыны керек бұндай. Иә, жоқ, шынымен, өйткені бұл бір жақсы трендтің көрінісі. Біздің жастарымыз қазақ тілін насихаттап, қазақ тіліне біз жастарымыз деп айтып жүрміз. Біз жастар деп. Біз жастар. Иә, бір жақсы сондай бір көзқарас қалыптастырып жатыр да тілге деген. Өйткені мысалы бағанағы айтқан мәселе ғой, 10 жыл бұрын жағдай мүлде басқа болатын. Қазір мүлдем басқа. Енді бұл шынымен бір мотивация береді. Қазіргі кезде шында ана 70 жыл идеологияның әсерінен шыға алмай жатқанда бір себептеріміз бар, бірақ қазіргі кезде ана контенттеріміз болсын, YouTube-қа трендқа шыққан кезде қазақтың кинолары шығып отыр, немесе бізде TikTok арқылы да киноларды көріп, сол сілтеме арқылы YouTube-қа өткен кезде біздің жастарымыздың осы контентке байланысты тіл үйреніп жатқанын да байқап отырмыз да. Яғни ауру батпан кезде қазақ тілін таңдайды дейсіз ғой. Ауру батпандап кіріп мысқалдап шығады дейді ғой. Меніңше осылай жаңағы жетіл бар, басқа бар, контенттер бар көбейте берген сайын біздің жастарымыз да осы жаққа қарай ығысып кететін сияқты. Бірақ менің бір қатты бір күйінген бір тұсым болды. Негатив. Біз
айтысқа баратын болдық мына жан-жақтан ақындар келіп отыр. Таксимен сол жаңағы Жамбылдың сарайына бара жатырмыз. Сол кезде такси орыс болып шықты да. Сонымен біз сұраймыз ғой, сіз неге қазақша түсінбейсіз дейміз да, біз қазақша сөйлеп отырдық та әдейі. Қазақша үйренгіңіз келмей ме? Жоқ, үйренгім келмейді дейді да. Не үшін үйренгіңіз келмейді? Сіз Қазақстанда тұрып жатсыз да. Десем, мен не үшін үйренуім керек дейді да бізге. Не үшін үйренуім керек? Құжаттарым бәрі ешқандай қазақы нәрсені талап етіп тұрған жоқ, бәрі орысша. Қызмет көрсету орталықтары бәрі орысша. Мен ешқандай қажеттілік көріп тұрған жоқ, сосын мен осылай өмір сүре беремін деді да. Меніңше бір жаңағы мемлекеттік құжаттар болсын, басқа да бір қызмет көрсету орталықтарын қазақландырса, мүмкін орыстар соған байланысты үйренер еді деген сияқты ұсыныс болса. Мен ойлаймын, бәке, негізі ойыңыз дұрыс, жалпы орынды, бірақ мына нәрсе бар да, мысалы, егер ол нәрселерді біз толықтай қазақландыратын болсақ, бәлкім ол кісілер, олар үшін бұл жақсы бір мотивация болмайды, олар жай ғана алады да көшіп кетеді. Бірақ енді қазір көшіп кетіп қалатын жерлері қалмай қалды шыны керек. Барар жерлері болмай қалды әрине. Бірақ енді шынына келетін болсақ, ол андай болуы мүмкін да. Ел ішіндегі бір жаңағы қысым басқа дедік қой, сол нәрсеге қайта кеп тірелуі мүмкін да бұл нәрсе. Мынандай ұсыныс болды өткен жолы. Егер де жаңағы орыс тіліндегі жаңағы өзге ұлт өкілдері қазақша үйренетін болса, оны басқа жаңағы тілде сөйлеп жүрген орыстан кішкене жалақысын көтеру ма, білмеймін, бір жаңа бір мотивация ұйымдастыру деген секілді ұсыныстар болып жатыр әлеуметтерде. Мен бір жағы ойлаймын, мен өзіміздің қазақтарды қазақша сөйлетіп алсақ та, олар онсыз да сөйлейді ғой. Негізі керісінше бізде анау теледидарда да барлық жерде біз қазақша сөйлеп жатқан өзге ұлт өкілдерін көп көреміз да. Ол трендке айналған да, кәдімгідей қазақша сөйлеп жатқан орысша журналистер, қазақша сөйлеп жатқан жаңағы орыстың мамандары, кәрістің бірдеңесі, бәрі қазақ тілін мықты білетін адамдар көп. Ал енді қазақша білетін қазақтар деген мәселе қиын да. Сонда бізге егер өзіміз қазақтарды дұрыстап жақсылап сөйлетіп алсақ, сол кезде олар шаңырақтың иесіне қарайды ғой былай да. Мәселе жаңағы мұқтаждық деген нәрсе содан шығады да, сенің араласатын, мысалы айталық, өзім мынандай екен ғой, адам баласы бізде қазақта біреуге ұрыссаң айтады ғой, маған неменеңді өткізіп қойбең деп. Сол бірдеңе өткізген адамға сөзін тыңдайды да енді. Біреуге жақсылығын көрсе, сенің сөзің тыңдайтын болып қалады да. Сонда біздің Қазақстанда адамдар қазақша сөйлеу үшін мықты адамдар қазақша сөйлейтін болу керек екен негізі. Елдің бет бейнесі. Бір қызық нәрсе айтайын, алдында бір ағам айтып берді да. Қазір мынандай бір өзгеріс болып жатыр екен. Бұған дейін біздің үлкен корпорациялар бар ғой, мықты мемлекеттік үлкен компаниялар. Қазақстандағы ең бай деген компаниялардың бастықтары орыс тілділер болған екен да. Неге? Өйткені олар енді кеңес үкіметінде өсті, орысша оқыды, о заманда әдейі қазақ тілін қысу үшін ең мықты білімнің барлығын орыс тілінде берді. Сондықтан табиғи түрде бізде енді қазақ тілінде ондай білім болмай қалғаннан кейін жақсы білімді алу үшін елдің бәрі орыс тілін үйренді. Балаларын орыс мектебіне берді, басқа болды. Сөйтіп олар өсті. Сөйтіп біз Қазақстан тәуелсіздік алған кезде біздің ақылды адамдарымыз, пысық адамдарымыздың бәрі жасы 30-дағы, 40-дағы адамдардың барлығы кеңес үкіметінде туылғандар ғой. Олар осы Қазақстандағы пысық адамдар болып шықты да, сөйтіп Қазақстандағы ең мықты компаниялардың иесі болып қалды. Енді ол мықты компанияның иесі болғаннан кейін ол өзінің қасындағы түсінетін адамдардың өзінің тілінде сөйлейтін адамдарды қояды, яғни өзі орыс тілді ма, оның көмекшісі орыс тілді болады, оның бүкіл жағы ақылдасатын адамдар орыс тілді, айналасының бәрі орыс тілді. Сонда біздің мықты жағы кино түсіретін ағаларымыз да, басқалар да енді әртүрлі спонсорлар демеушілер іздейді ғой енді өзінің жағы киносына, басқасына деген сияқты. Сонда осындай компанияларға барса, олардың кішігірім нелермен сөйлеседі ғой, керек қылмайды ешкім қазақ тілін дейді да. Өйткені басшысы орыс тілді, олардың анау негізі олар қазақ тілді ортадан қанша ақша табатынын оған айтып түсіндіре алмайсың дейді. Өйткені олардың жаңағы маркетингтің орталығы да орыс тілді бәрі дейді. Енді қазір бір жақсы өзгеріс, солар өзгеріп келе жатыр дейді. Бірте бірте мықты жігіттер, мықты компанияның бастықтары болып келе жатыр. Енді ол қазақ тілді адам басшы болса, ол өзінің қол астында қазақ тілді адамдарды ала бастайды да енді. Яғни ол бір мынандай да, мемлекет деген нәрсеге біз көп жағдайда кеңес үкімет сияқты ғой, барлығын бір үкімет істейтін сияқты қарап қағанбыз да. Үкімет негізі былай жағдайға байланысты туралай береді ғой. Менің ойымша мына мықты ең бай компаниялар бар ғой, қазақтың мұнай компаниялары, немесе басқа да сондай мықты компаниялардың басшылары, сол жақтағы тілдер қазақшаланса, сол кезде, яғни ақша қай жерде көп, сол жерде қазақ тілі болса, сол кезде қазақ тілі деген мұқтаждық өсе беретін сияқты. Мен мысалы кімге риза боламын? Біздің кино дегеннен шығып жатыр ғой, Нұрлан Қоянбаев ағамыз ғой, енді түнгі студияға бір шыққанға мақтап жатыр деп ойламаңыздар. Ана Нұрлан ағамыздың «Бизнес по-казахски» киносы. Ол алға шыққан кезде оның сынақтарын барлығын өзінен естідік қой. Бізде білесіздер ғой, «Бизнес по-казахски» шыққанға дейін қазақ кино
енді мынау кинотеатрларда мүлдем қазақ тілді кино көрсетілмейтін. Және қазақ тілді киноға деген ол ақша келмейді, ол касса жинамайды деген түсінік болатын да. Сен ол бизнес по-казахски деген аты не, ол по-казахски деген бір арзан деген сияқты ұғымды береді. Оның үшін атын ауыстыр деп айтқан екен да Нұрлан аға, по-казахски деген ол сен дешевый фильм деген сияқты мағынаны береді. Сондықтан ол өтпейді, атын ауыстыр деп айтқан ғой. Жоқ, мен ауыстырмаймын деп ол кісі. Енді ең қызығы бұл жерде бәріміз қоғамдағы елдегі проблемаларды береміз ғой. Бірақ күрескен кезде өкінішке орай андай негативті ауыр жолдарын таңдап аламыз да, көтеріліске шығу, арыз жазу деген сияқты. А бұл жерде мен кімге Нұрлан аға риза болатыным, ол кісі оның іске асатын позитивті жолын тапқан да, яғни өзінің әңгімесінде де айтады ғой, пәтерін сатып жүріп, өзі жоқ кезде мақсат болайық, пәтерін сатып жүріп бір киноны бастады. Алғашқы бизнес по-казахскийде қазақ тілі мен орыс тілі қатар қолданылды. Қазір бірте-бірте, қазір бизнес по-казахскийде нешінші шығып жатыр? Бесіншісі ма, алтыншысы шығып жатыр? Ол таза қазақ тілінде шығып жатыр біріншіден. Және ең қызығы, таза қазақ тілінде шыққан кино орыс тілді аралас кинолардың барлығын жеңіп бірінші орында тұрды қазір. Сіздің андай ненің Marvel-дің кинолары болсын, қандай кино болсын, солардың барлығын өзіп касса бойынша келген салада бірінші орында тұр. Және бізде бұған дейін қазақша киноларда сәл орыс тілді адамдар түсірді ғой қазақша кино. Ол кезде қазақтарды мазақтау, ауылды мазақтау, бір төмен көрсету, бір орыс тілділер қалада тұрған орыс тілді қазақтар мықты, ауылда тұрған қазақтар нашар деген сияқты кинолар жазатын. А бизнес по-казахскийде керісінше ауылдың адамдары қазақи адамдардың мықты екендігін көрсетіп, өздері есіңдеріңде ме, бірінші бизнес по-казахскийде кәдімгі мен қойып баққан атаны көрсететін. Былай қарасаң, біздің Қазақстанның ауылындағы аталардың өзі дамып кеткен деген сияқты түсінік та. Ана жақтағы не бағыт беру, яғни осы стереотиптерден арылудың бір күшті жолы да айтқым келіп отқаны. Яғни ол қазір бәріміз отырып сынай береміз, анау жоқ, қазақ тілі дамымаған, анау құрып кеткен, анау үкімет 30 жылда үйтті, мынаны сүйтті деген сияқты. Бірақ не істейміз деген нәрсе бар ғой енді. Әркім өзіне, мен мына нәрсеге көзім жетті. Қазір біздің жаңағы мықты байлар қазақ тілді болып кетсе, жаңағындай тіл орталығы сияқтылардың бастықтары, жалпы осындай орталықтар қазақ тілінде адамдар ағылшын мысалы мәкең жеті тілді мықты біледі. Соның ішінде ағылшын тілін мықты біледі. Бұл кісінің жаңағы видеоларын инстаграм көрген адамдар, бұл кісінің жаңағы дыбыстау мәселесі, яғни дұрыс жеткізу мәселесі бағаланады ғой. Ол мәселеде мысалы мәкеңді ағылшын тілінде ең әдемі дыбыстайтын, ағылшын тілін тура өз тіліндегі сияқты анық шығаратын адам ретінде таниды да. Яғни бұл кісіден тіл үйренгісі келгендер, бұл кісі бірақ қазақ тілінде ғана үйретеді ағылшын тілін. Амал жоқ, орысша үйрене алмайды, қазақ тілінде сабақ алу үшін келіп ағылшын тілін үйрену үшін орыс тілді жігіттер қазақ тілін үйренетін болады. Немесе айта кететін нәрсе осы жерде қалай кетті. Иә, немесе айта кететін нәрсе бұл жерде ана не, мен инстаграмға өзінше ана бір ағылшын тілді бір мотивациялық бейне бір жазбалар жүктей бастадым. Иә, тек қазақша ғой астында субтитр, және де орысша посредник жоғарыда. Күшті. Негізі қызық нәрсе бұл жерде осы нәрсе ғой, жаңағы біз көп кезде ойлаймыз да ағылшын тілі мен қазақ тілінің ортасына міндетті түрде бір қосып алып жүретін бір тіл болу керек деген сияқты. Өйткені былай бірден аудару мүмкін емес деп ойлап қалғанбыз да көп кезде. Әрине 70 жылдық тоқырау бар. Делдал болу керек дейсіз ғой. Айтпақшы, делді патриотизмнің қазақшасы делдал. Біз қазір енді мүмкіндігінше қазақша сөйлеуге қолданайық. Әйтпесе қазір қазақ тілі туралы сөйлесіп жатқан болсақ та, қазір комментарийді білесіздер ғой, біздің халық қазір бұлар қазақ тілін айтып жатыр ғой демейді ғой. Әне өздерің қазақ тілі деп жатсыңдардың ортасында патриотизм деп. Иә, бұл жерде сол мәселе жаңағы міндетті түрде арада сондай бір делдал болу шарт емес та, өйткені бірден біздің филологтар құдайға шүкір өте мамандар да. Қазақ тілі ондай сорлы тіл емес те, сол ортадан басқа тілге жабысып барып ағылшын. Қайта керісінше бар ғой жаңағыдай сондай бір мотивациялық, сондай бір толық бір мағынаға толы дүниелерді жүктеу үшін сен қазақ тілінің әдеби тілін қолданатын болсаң, ол ана астарын көбірек көрсетеді. Өйткені ағылшын тілі және де қазақ тілі бұл негізі андай эмоцияға, сезімге толы тілдер де. Ұқсас тұра. Яғни ағылшын тілін үйрену үшін қазақ тілін білу. Иә. Мысалы мен мына нәрсені айтайын. Жапондар, жалпы қазақтар, ағылшындар, бұлар эмоцияға толы тілдер. Жалпы жапон тілі, қазақ тілі, ағылшын тілі неге десеңіздер, мысалы ағылшын Америкаға баратын болсаңыз да, сіздермен жаңай "Oh really? That's very nice of you" деп сөйлейді да мысалышы. Қазақтар да сонда ғой. Былай қарап отырсаң, "Ой, қойшы" деп жаңағыдай. "Ой, қайдағыны айтпай" деп жаңағыдай. Сондай сөйтті, эмоция бар да. Орыстар олай емес. Шіли ондай емес еді. Иә, жоқ, орыстардікі олар суық. Олар біріншіден мына климатқа қатты бейімделіп қалған. Сөйлеген кезде суық сөйлейді, былай болды. Қазақтар
Жалпы, ана Сибирдің аязында эмоция білдіре алмай қойды. Уақыт жоқ та, жоқ та эмоция білдіруге. Эмоция білдіре алмайды. Ал бізде ол деген қайта жақсы да, негізі. Мына түркі тілдес халықтар жалпы түркі мына отбасы бар ғой жалпы. Түркі тілдер отбасы. Бұл шынымен сондай да. Негізі оңтүстік қазақстандық адамдардың эмоцияға көбірек беріліп, жаңа шіли өле дегенді ұзақ сол тілді сонан қазақ тілінің мысалы сондай кең болғандығы, қазақ тілінің эмоция тұрғысынан әр түрлілігі негізі қызық та, өйткені мысалы өзіңіз дұрыс айттыңыз, оңтүстікке барсаң адамдар сәл басқаша сөйлейді де, эмоцияға беріліп сөйлейді. Солтүстікке барып сөйлессең басқаша да, бәрібір басыңқырақ сондай болады. Батыстың эмоциясы бөлек дейсіз. Бұл да бір не ғой, ерекшелік қой. Эмоция негізі адамның ішкі күйін білдіреді ғой. Әрине. Ара тұрсыда да сен эмоция арқылы жеткізген сайын екінші адамға жету жағы жылдам болады дейді да. Сен бүйтіп қалайсың деп айтқаныңа, қалайсың деп айтқан кезде адам күшті болып қалады. Қазір ресми тілде енді ресми деректерде эмоцияның өзі тіл ғой қазір. Эмоджи дегеніміз қазір. WhatsApp-та пайдаланамыз. Сонда эмоцияның өзі белгілі бір деңгейде енді жест пен мимиканың тілі деп жатады ғой. Оның өзі тіл болып тұр ғой. Иә. Ымның тілі де. Эмоциямен ақ біраз нәрсені жеткізіп тастауға болады ғой. Ыммен жеткізіп тастауға болады. Өзі біз шетелге шыққан кезде ағылшын тілінен гөрі сол эмоцияны көбірек пайдаланады ғой. Былай деген сияқты. Бағана айтып кеттіңіз, жақсы мәселе қозғадыңыз негізі, жұмсақ күш мәселесі ғой. Жұмсақ күш. Жұмсақ күш. Яғни қазақ тілін насихаттауда қазір жұмсақ күштің орны өте-өте өзекті болып тұр. Неге десеңіз? Ол жұмсақ күш деген не екенін бір түсіндіріп жіберсек, өйткені біз көріп отқан әртүрлі. Жұмсақ күш деген бұл енді бұл ағылшын сондай бір идеологиясынан келеді, soft power дейді. Яғни адамдарға қайта айтыңызшы, әдемі айтыңыз. Soft power. Soft power. Soft power. Бір нәрсені жеткізген кезде, рекламасы сияқты soft power. Бір нәрсені жеткізген кезде сол бір жұмсақ күш арқылы жеткізу. Бұған керемет мысалдардың бірі бұл қазіргі таңда кәріс дорамалары. Кәріс дорамалары кең танымал да, әлемде кең танымал. Бір нәрсені жеткізуде деп айтпаңыз, бір нәрсемен күрескен кезде. Күрескен кезде, иә, бір нәрсені жеткізуде насихаттауда жалпы жұмсақ күш. Әлемді жаулауда деген сияқты. Әлемді жаулауда, иә, мысалы. Күшті мына байқайсыңдар бізде қазір қолданбайық. Енді қызық нәрсені байқайсыңдар бізде жаңа кәріс дегеннен шығып отыр ғой сіздің сөзіңіз аузыңызда. Шынымен бізде қазір Қазақстанда кәрістің музыкасы, кәрістің киносы қатты дамыған ғой. Бізде мен мынандай бір тенденцияны байқаймын да, бізде қай нәрсенің мәдениеті қатты дамыса, оның артынан оның кәсібі келе бастайды. Қазір бізде Қазақстанда кәрістің дүкендері, Корейдің косметикасы қатты дамып жатыр да. Бірінші оның сериал келген еді, одан кейін музыкасы келген еді. Қазір оның, яғни біз сериалмен, оның музыкасымен кәрістерді жақсы көріп, олардың бір жақсы халығы, бұлар өзіміз сияқты халық екен ғой, ана жумоңтың дәстүрі бізге қандай ұқсайды деген сияқты. Сөйтіп қалғаннан кейін олардың сатып жатқан дүниесінде сеніп аламыз да. Кезінде түріктер келген, түріктер енді өзіміздің бауыр ғой, бірақ бәрібір түрік сериалдар келген кезде оның артындағы түріктің киімі деген кезде ойбай басқа енді түріктің киімінің сапасы деген. Оның алдында 90-шы жылдары ең басында бізде мексикалық, итальяндық, испандық сериалдар болды. Сол кезде бізде итальяндық костюм деген нәрсе миға сіңіріп жіберді да, ол итальяндық костюм деген айтады. Сол сияқты кез келген нәрсенің ар жағында бәрібір белгілі бір сауданың дүниесі жатады ғой. Сондай болып тұр ғой. Иә, бұл жол бұның өзі жаңа неден жұмсақ күш дегеннен шығып жатыр ғой. Яғни бізге ешқандай үлкен күш қолданбай-ақ, бізде бір жаулаған жоқ, бірақ бізге өздерінің затын тұтындырып, өздерінің үкіметіне, өздерінің мемлекетіне ақша кетіп отыр да. Айналып келген кезде ше. Яғни біз де бұл жерде біздің мәдениет деген нәрсенің қандай маңызды екенін білеміз ғой. Егер біз өзіміз қазақ тілін мықты білсек, және қазақ тіліндегі мықты, сапалы дүниелерді шығара бастасақ, ол дүниелер әлемді мойындата бастаса, біздің мынау бизнесіміз, экономикамыздың дамуына да қазақ тілінің дамуы тікелей әсер ететін болып тұр. Бұл жерден қызық мәселе, жаңағы енді қазір кәсіп саласында жүрміз ғой, жалпы кәсіппен айналысып жүргенімізге біраз уақыт болды. Негізі мына нәрсе де бар да, жалпы көріп отқан көрермендерге де, жалпы өзіміздің арамызда да мынандай нәрсе бар да. Бір нәрсе бастайтын кезде оны бірден әлемдік нарыққа шығару деген жоспар болу керек та негізі адам. Негізі иә. Мысалы подкаст болсын, басқасы болсын, біз өз өзімізді бар жоспарда. Біз өз өзімізді шектемеуіміз керек. Өз өзімізді шектемеуіміз керек екен да негізі. Өйткені көп адам мысалы сол Қазақстан нарығымен ғана шектеліп қалады. Иә, Қазақстанның бір нәрсеге жетсем болды, маған жетеді деп ойлап қалады да көбісі. Ол негізі енді дұрыс емес екен. Біз жаулайтын болсақ, өзіміздің мына мәдениетімізбен дүниемізді сыртқа шығаруды да ойластыруымыз керек. Стратегия негізі сондай болу керек екен да.
деген сияқты. Сондықтан бұл жерде сол жұмсақ күш мәселесі. Мысалы, кәрістер өздерінің дорамаларын, сериалдарын толыққанды кәріс тілінде жасайды да. Ағылшын тілінде, орыс тілінде емес, кәріс тілінде шығарады. Бірақ оны аударып, оның бәрі субтитрмен қол жетімді да, мысалы, шетелге шығады. Сонда осы жергілікті адамдар сол кәріс тілін оқығысы келіп кетеді да, мысалы. Негізі идея, өз бетінше үйреніп алған деген нәрсе бар ғой. Бүгінгі бағдарламада өте ең мықты идея осы болды деп ойлаймын. Өйткені мынандай кадр ғалымдардың арасында идея, креатив деген нәрсе екінші мұнай деген пікір бар екен да. Өйткені әлемде мұнай қалай таусылмай адамдар ақша келетін болса, қай елде мұнай бар, сол бай болады ғой. Сол сияқты кадр қай ел мықты контент өндірсе, қай елдің мықты идеясы болса, сол ел бай болады дейді. Өйткені ол сатады кадр. Өзімізде жаңа кешегі игра в кальмары бар, басқа бар, Кореяның киносы мен. Кореяның киносы деген нәрсе бізде қазір миымызда қалыптасып қалды ғой. Бұған дейін бізде тек қана Голливуд пен Болливуд болған болса, енді Кореяның киносы, Кореяның киносы мықты, ол жақта бір масқара күшті фильмдер бар деген нәрсе біздің миымызға сіңді. Біз қандай ақша болса да ол кинотеатрға баруға, сатып алуға дайынбыз. Сондықтан оған ол пәленбай миллиондар барады да. Сонда қарап тұрсаңыз, мен мына нәрсеге таңғаламын. Біз не нәрсеге мән беруіміз керек деген сұрақ туындайды ғой бұл кезде. Біз енді жақсы қазақша жасайық, бірақ біздің қазақ тілді дүниемізде кім керек қылады? Ол қалай әлемге тарайды деген кезде мына нәрсені ескеру керек деп ойлаймын да. Мен әлемдік көп классикалық шығармаларды қарадым да, олар не ұқсастығы бар деп ше. Жаңағы орыстың шығармасы, шетелдің, жаңағы біздің Джек Лондондар бар, енді әлемдік классиктер көп қой, Габриэль Гарсия Маркстер бар. Айналып келген кезде әдемілік, әдемі теңеу, метафора деген қызық емес. Өйткені олардың тіліндегі әдемі теңеуді, олардың тілінде қолданылып жатқан әдемі түсінікті біздің қазақтың түсінігіндегі адам ұға бермейді. Өйткені оның көрген өмірі басқа, біздің көрген өміріміз басқа. Бірақ адамзатқа ортақ идеялар, өмір сүру салты ортақ та, проблемалар ортақ. Яғни отбасындағы әйел мен ердің арасындағы кикілжің, немесе бала шағаны қалай тәрбиелейміз, жалпы мейірімнің жетіспеушілігі деген сияқты мәселе бүкіл адамзатқа ортақ та. Сондықтан адамзатқа ортақ идеяларға жұмыс істейтін болсақ, адамзатқа ортақ идеяларға контент өндіретін болсақ, біз әлемде ең қажетті, ең керекті адамдарға айналады екенбіз, ең керек. Сонда біздің осы шығарған контенттерімізді бүкіл әлем тұтынатын болады деген ойға келдім. Негізі мынадай бір мәселе, осыны бір алдыда бір айтқан едік, талқылаған едік. Жалпы мен меломанда жүрген кезімде, кітап дүкені ғой енді, сол жүрмін. Меломанда жүрген? Жүргем, сөйтіп бір кездері қандай андай классикалық немесе бір проза жанрында кітап оқысам болады екен деген сияқты іздеп жүрген кезімде Элчин Сафарли деген кісіні көріп қалдым. Сөйтіп мен басында ойлап едім, ол кісі ағылшын шығар деп, америкалық шығар. Өйткені атын оқыдым да андай Элчин Сафарли деген сондай бір ой кетіп қалды да енді шынымен. Сөйтіп мен бір кезде бір кітабын оқыдым, екінші кітабын оқыдым, сөйтіп авторды зерттеп көрейінші дедім де, зерттеп көрсем әзірбайжандық қарапайым кісі ғой, ер адам, Элчин Сафарли, вот сондай кісі. Мен сосын мынадай бір ойға келдім. Әзірбайжан әдебиетінің өзі белгілі бір деңгейде контент болады. 10 миллион халыққа жетпейтін Әзірбайжаннан осындай керемет туындылар, керемет авторлар шығып жатыр. Қазір Элчин ағамыздың нелері, дүниесі, жалпы кітаптары, туындылары біраз елдерге аударылып жатыр. Мысалы, біраз тілге аударылып, біраз елде шығып жатыр да. Мен сонда ойлаймын да, грузиндар, әзірбайжандар бізден асып кеткен ма сонда? Сонда 19 миллион халқы бар, Қазақстаннан бірде бір автор шықпаған ба? Қазақ тілінде жазатын. Жарайды, орыс тілінде жазшы, бірақ қазақстандық болсаң, қазақ болсаң, проблема емес. Жазбасын орыс тілінде. Бағанан бері әңгімен бәрі не қылдың? Жоқ, просто андай да, мысалы, өзіңнің еліңнен шығып жатқан адамдармен мақтанғың келеді да, бұл да бір мәселе да. Қазақ тілінде жазса, және де мысалы жапондардан Харуки Мураками сияқты кісілер шығып жатыр, олар жапон тілінде жазады, оның бәрі әлемге аударылады да, мысалы шығып жатыр. Бізде Қазақстаннан шығып жатқан тұлғалар өте көп қой. Әлемде негізі мойындатып жатқан қазақтар өте көп. Жаңағы Димаш Құдайберген болсын, жаңағы қазір Нұрлан ағамыздың кинолары, Қоянбаевты айтып жатырмыз. Одан бөлекте жаңағы ресейдің нарығында, американың нарығында жүрген, әртүрлі зауыттардың басшысы болып жүрген талантты қазақтар көп. Бірақ мен осында мынандай бір мәселені байқадым да. Біздің табиғатымыз сондай ма? Біз көшпелі елміз ғой қазір. Өзіміздің елде жүрген кезде біз көп ештеңе бітірмейді екенбіз. Сөйтеміз де ақша жоқ, елде Қазақстан дамымаған, анау жоқ, мынау жоқ дейміз да. Бірақ бізді бір шетелге бір анау комфорттан шығарып, ешкім танымайтын жерге тастап жіберсе бар ғой, біз әлемді мойындатып жібереді екенбіз ғой. Қажеттіліктер туындаған кезде. Бірақ енді сонда істейтін нәрсені осында да істесек, жаңағы әлемдегі, яғни дұрыс айтасыз, яғни бізге не қазақтар шетелге шығып үйреніп келу керек, не қазақтардың санасын әлемді мойындату деген
санага карай өзгөртү керек экен. Эгер ар бир казактын санасында мен не жасасам да казакты гана эмес, бүкүл әлемди мойындатуум керек деген миссия, максат болатын болса, сол кезде казактар оянат сыякты. Я, бул жерде масштаб маселеси го, жаңагы кеңнен ойлану керек да. Үчүн бизде жаңа жазуучу болмаган мен башка салада мыкты адамдар көп кой деп атам да. Иә. Бирок ар түрлүү саладан сондай мыкты кишилер чыкса экен, ол да нур үстүнө нур болот. Кай сала алемге чыкпай жатса, кай саладан бизде мыкты тулгалар чыкпай жатса, ягъни сол саланын адамдары тек гана Казакстандын аукумунда ойлонуп атыр деген сөз го. Үткөнө казактардын кабилети алемди мойндотууга жетет, бирок аны ойлонбай жүр деген сөз го. Жаңа казактар өзүнүн ким экенин билсе, алемди жолар эмес деген сыякты. Иә, ол рас, ол рас. Негизи мисалы энди казыр казак тилинде көп деген салаларда жалпы шығып жатырмыз ғой, көрініс тауып, жаңағы Марғұлан ағамыз деген сияқты кәсіптен болсын, киноиндустрия, басқасы, рэп деген сияқты. Бірақ енді анда кішкене ғылымға жақынырақ контентте, ғылымға жақынырақ дүниеде танылсақ, осы жақсы болар еді. Өйткені бәрі бірде авторитет дейді ғой, мысалы, авторитет кең лауазымды, мысалы, сондай жоғары лауазымды адамдар, олар кішкене ғылымға жақынырақ болады да. Музыка, индустрия, кино ол әрине жақсы. Бірақ ол кейде ол андай қысқа мерзімді болып қалуы мүмкін да. Иә. Бірақ сол ғылымға жақын адамдарға негізі ондай мықты адамдар бар ғой, бізде қазір Google-да, басқа да жұмыс істеп жатқан біздің қазақтың жігіттері өте көп. Бірақ соларға ұлттық құндылықты көбірек сіңірсек, яғни олар сол жақта істеп жатқан тірліктерін Қазақстанда да істей алса, яғни оларға әлемнің Google сияқты адамдар мұқтаж болып қалады деген сол компаниялар. Сондықтан олар осы адамдарды пайдалану үшін, олардың белгілі бір біліміне қол жеткізу үшін қазақ тілін білуге, қазақ мен Қазақстанмен санасуға тура келеді. Сонда біздің ұлтқа деген қызмет, кешеде енді біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ана шетелге барған кезде, былай қарасаң, ол да бір қарапайымдылықтың белгісі ғой, арнайы бір үлкен қаншама үлкен адамдармен, президенттермен кездесудің ортасында уақыт тауып, студенттермен кездесіп, әлбетте шетелде жүрген жақсы, бірақ осы білімдеріңді Қазақстанда пайдаландыр деп айтып кетіп жатыр ғой енді. Сол Google-да істеген адамдармен кездесіп жатыр деген сияқты. Сондықтан біздің қазақтың жастарының шетелде жүргені, әлемді мойындатқаны, орасан тәжірибе жинағаны жақсы, бірақ негізгі күшін, негізгі идеяларын өзіміздің үйде, өзіміздің отанда қанша жерден сізде шетелде оқыңыз ғой мысалы. Қанша жерден мысалы шетелде оқы, жұмыс істеп, бірақ бәрібір айналып келгенде қазақсың ғой. Осы жердің тумасысың, осы жердің нанын жеп, суын ішкен адамсың ғой мысалы. Иә, көршінің үйінде ойнап жүрсең де үйдің огородын жалдасың ғой енді. Көп жағдайда. Сондықтан сондай деп ойлаймын бұл жерде. Бәрібір де мысалы мен сол таныстарым да көп қазір шетелде жұмыс атқарып жүрген, үлкен-үлкен алпауыт компанияларда жұмыс істеп жүрген кісілер бар. Бірақ көбісімен сөйлескенде енді біразы бар, жаңағы Қазақстанға қайтамыз, Қазақстанға ораламыз, осы жерден күнімізді көреміз деген сияқты адамдар бар да. Бірақ арасында кейбір кісілер бар енді. Айту керек те шығар ол нәрсені, жаңағы сол елде қалып кетем, осы жерде болашақ осында, немесе Қазақстанның болашағы жоқ айту деген сияқты. Айту керек қой енді, ол ондай мәселе туындайды ғой. Ондай нәрселерді айтатын адамдар да бар, аз емес ондайлар, бірақ есейе ес жинайды деп ойлаймын. Енді ол мындай мәселе, бізде кейде мынандай нәрсе бар да, біз енді көп нәрсеге комплекспен қараймыз да, проблемадан қашқымыз келеді ғой. Ол проблемадан қашып құтыла алмайсың. Проблемадан қашу ғой. Иә, шешіп құтыласың дейді ғой. Сондықтан ол негізі кейбір шетелге кеткен біздің қандастарымыздың, студенттердің сол жақта қалғысы келгені заңды құбылыс. Ол шетелдің мықты болғандығынан емес, жалпы адамдардың өзінің сондай әртүрлі болғандығынан. Өйткені біздің алдымызда да осы қазір болашақ стипендиясы сияқты жобаны жасаған Сингапур мемлекеті бар, Ликуаньюдің кезінде. Сол ең Ликуаньюдің кезінде де студенттердің жартысы қалып, жартысы сол шетелде қалып кеткен екен да, жартысы қайтып келген, жартысы шетелде қалып кеткен деген сияқты. Яғни ол адам жүрген жерде солай ғой, жаман ұлт болмайды, жаман адам болады деген сияқты, жақсы ұлт болмайды, жақсы адам болады. Сол адамдардың ішінде қай жерде оңай ауырдың асымен жеңілісімен жүргісі келетін адамдар болады. Немесе енді әртүрлі түсінікте, кейбір ол жақтағы студенттердің сол жақтан ақша тауып Қазақстанға алып келеміз деген көзқарасы болуы мүмкін. Сондықтан қазақтардың жалпы шетелге кетуі, ол жақта ақша табуы, кейбіреулердің қалып кетуі, кейбіреулердің қайтып келуі ол былай заңды деп ойлаймын. Заңды, заңды. Бірақ басты нәрсе бізге қазақтың санын көбейтіп, ұлтқа біздің әрбір Қазақстанға кеткен адамның жанымызға қатты батып атқаны санымыздың аз болғанынан ғой. Егер қазақтың саны осы қазақтың даласын толтыратындай көбейген жағдайда,
Biz tipte жагы Кытай мемлекет сыякта басып кетер сыякта сырткы кеткен адамдарга куануубуз мүмкүн да. Таралып жатырбыз. Таралып жатырбыз, я әлемде айтып қазақтардың саны көбейіп жатыр депші. Сондан бұл жердегі басты мәселе қазақтың санын және сапасын көбейтуге, сапасын көтеру болып тұр ғой. Мүмкіндігінше. Иә. Қазір мысалы осы Қазақстан нарығында жұмыс істеп жүрген үлкен компанияларға да, IT компаниялар болсын, басқа да осы технология саласында жүрген адамдарға айтар уәжім бұл бәлкім қазірден бастап сол қазақ тілін қолға алып және де компанияларыңызды бәрін қазақтандыру процесінен өткізгендеріңіз жөн. Өйткені енді соңғы жаңалықтарды да көріп отырмыз ғой. Жалпы бәлкім әлі де сол қазақ тілін менсінбеушілік деген бар да біздің қоғамымызда. Бірақ ол нәрсені жоққа шығару керек және де ол бәрі бірде сен қанша жерден орыс тілді бол, қанша жерден сен компанияның орыс тілді болсын, басқасы болсын, мына жағдайды сен өзгерте алмайсың. Өйткені қазақ тілінде қазақыландыру процесі ол жүріп жатыр. Ол өзінің мәресіне жетеді. Иә, және осыған біз бәріміз атталып күш салуымыз керек. Өйткені шынында да қазіргі мынау болып жатқан қатымда көршілердің арасындағы кикілжіңдік жағдайлардан көріп жатырмыз. Автомат соғысынан бұрын ақпарат соғысынан жеңіп қалмау керек екен да. Өйткені сол ақпарат соғысында қай ұлт мықты болса, қай ұлттың өзінің тілі, бұл не деп айналып келген кезде, былай қарасаң қазір жаһандану келе жатыр, елдің барлығы ағылшын тілін үйреніп жатыр, сондықтан қазақ тілі ондай маңызды емес деп ойлауы мүмкін адамдар. Бірақ айналып келген кезде осы өзіңнің басқа елдерден енді былай шекара жоқ, кезілген ұлт кезілген мемлекетке бара алады, кезілген адам кезілген жерге туризм жасай алғанмен өзіңнің ұлтыңның идеясын, ұлтыңның жерін, ұлтыңның идеологиясын, ұлтыңның мемлекетін, жалпы мемлекеттің осы бір шекарасын қорғау үшін жағы қолыңа қару алып шекараны қорғап тұрғаннан бұрын жалпы осы тіл білу, дәстүр білу, дін білу деген идеологиялар қатты керек екен да. Өйткені сол идеология болған жағдайда ғана адамдарда бірлік болады. Адамдар осы бір идеологияға біріккен кезде ғана бір-бірін үшін жанашыйды, бір-бірін қорғайды, бір-бірін тартады, бір-бірін танытқысы келеді, біреуі қиналса басқалары қосылады деген сияқты. Ал енді әр тілде сөйлеген адамдар немесе ол тілді дінді құндылық ретінде көрмеген адамдар ол бәрібір жойылып жоқ болып кетеді ғой. Қазір ана мынандай нәрсе болып отыр ғой. Орыс жаңағы Ресейге болсын, Кореяға болсын біздің қазақтың жастары көптеп кетіп жатыр. Оның ішінде менің таныстарым да бар. Неге кетіп бара жатсын деген кезде айлығы 800 мың мен миллионның арасында екен. Келемін мен жаңағы кредитім бар, басқасы бар, жабам. Бірақ қайттан келем дейді да, одан да сен біліміңді жалғастыр, магистратураңды оқы, неге осылай істемеске десем, санаң тұрмыс билейді деген нәрсе бар ғой. Қазір мен оны жетем дегенше, мына жақтан кредитім қысып отыр, ана жақтан үйімнің, анамның жағдай болмай отыр деп, қаражатқа байланысты да кетіп жатқан адамдар көп та. Одан кейін тілдің мәселесі, тілдің мәселесінде де менше бір үлкен бір дүние ол біздің бұрынғы жаңағы салт-дәстүрімізге байланысты жаңа төрт түлік малдың мысалы біздің әр сөзіміз 80% мына төрт түлік малмен байланысты екен да. Мынау Даяғаш дейтін кітапта Ұларбек Нұрғалым ағамыз керемет қылып көрсетеді. Жаңағы Кореяда жоқ Жапонияда өздерінде күрішпен байланысты екен да 80% сөздері. Сол үшін кез келген салада жаңағы күрішпен байланыстыруға, соны дамытуға мейлі ол пайда әкелмесе де сол салаға барынша күшті салады да. Ал бізде де осы ауыл шаруашылығын дамытып жастарды сояққа тартсақ мүмкін тілімізде жаңағы бір жағынан қаражат мәселесі де шешіліп екі жақты да тең ұстайтын секілдіміз меніңше. Енді бұл жерде бір айта кететін нәрсе сол жаңағы қазақ тілді қауымға деген айтуға тұрарлық бір нәрсе ол не ғой, өз өзімізді бағалауымызбен жұмыс істеу керек та бұл жерде. Жаңағы өзіңіз айтып жатырсыз, мысалы талай адамдар кетіп жатыр, бірақ сол кредитке кірген адамның өзі ғой. Сосқа. Оны ешкім қинаған жоқ. Иә, оны қинаған жоқ ешкім. Бәлкім иә, енді тұрмыс тіршілік әртүрлі ғой әркімде. Бірақ енді бәрібір де андай нәрсе бар да. Біз өз өзімізді дұрыс бағаламағандықтан барып айфонға кредит аламыз да. Сосқа. Сол и бұл нәрсе көбінесе сол қазақ тілді қауымнан көрініс табады. Әсіресе мен айфон алмасам да қолданамын деп ойлау керек қой. Қажеттікпен жаңағы қалаумен қажет деген. Жоқ, бұл жерде мынандай нәрсе ғой, яғни егер сенің құның айфонды алғаннан кейін ғана өсетін болса, онда сен өте құнсыз адамсың да сен.
Сондықтан бұл жерде жаңағы сосын қазақ тілді қауымға айтатын. Сен iPhone ұстасаң да, ұстамасаң да мықты адам болып тұра беруің керек қой. Негізі адамды өсіретін нәрсе оның білім қажет, білім тәрбиесі ғой. Сен адамдарға қажет болған сайын сен құнды адам боласың да. Егер сенің біліміңді адамдар керек қылса, мысалы мына кісіні халықаралық деңгейдегі жаңағы аудармашы, леспе аудармаға Қазақстанда мысалы бәріміз жүрміз ғой. Сол кешегі анау стоматологтардың жиналысына біреуімізді шақырған жоқ мысалы, Индонезиядан қонақтар келіп жатыр. Сәке сол жерде бірге отырсақ деген мысалы бір ауысы. Ешқайсымыз шақырып жатқан жоқ қой, бірақ сол кезде мына тіл білді, қажеттілік туындап тұр, құндылығы жоғарылап тұр, сол кезде шақырды да мысалы. Сол сияқты әркім өзін қоғамға қажет тендіру керек қой, яғни қажет еткізу керек та. Яғни сен қоғамға қажет болған кезде сен пайдалы боласың ғой. Проблеманы шешкен кезде жалпы адамдарға қажеттілік туындайды ғой. Сосын иә, бағанағы айтатын нәрсе де сол ғой, жаңағы өз-өзімізді бағалауымызбен жұмыс істейтін болсақ, мысалы, жүрген жерімізде қазақша сөйлеп ұялмай, ең біріншіден Starbucks болсын, басқасы болсын, қайта айтамын да бұл нәрсені. Қандай жерге барсаң да, мақтанышпен келесің. Иә, қазақ тілінде сөйлесші, айналайын. Мысалы, қайта бұның болашағы келе жатқан сияқты. Қазақ тілін. Өйткені қараңыз, бізде соңғы нелер десіп отыр, қазақ мемлекеті түркі әлемінің астанасы деуге болады. Түркі әлемінің орталығы. Кешегі Түркістан облысы құрылды, оны түркі әлемінің астанасы деп бекітті. Кеше саммит болды, сол кезде Ердоған келіп, біз қазақты қолдаймыз деп айтты, мысалы да. Тіпті онымен санасып жатқан Қытай мемлекетінің өзі біз қазақтың тәуелсіздігіне кепілдік береміз. Ол шекарада, ол Қытай мысалы Қазақстанмен басқа бірде-бір мемлекетпен шекарасын бекітпеген. Сол Қазақстанның тәуелсіздігіне кепілдік береміз деген сөз, ол бізді мойындап тұр деген сөз. Яғни біз мынау бұрынғы жібек жолы қайтадан, бұрынғы жібек жолының ортасындамыз ғой біз. Мынау Қытайдың бүкіл кәсібі, ақшасының бәрі біз арқылы өтеді. Орыстар біз арқылы жасайды тірліктің барлығын. Сосын жалпы түрік әлемі үшін Ердоғандаққа келген сайын бізді ата жұрт деп атайды. Яғни түрік әлемі үшін біз өте алтын бесік сияқты қадірлі жеріміз. Сондықтан осы жердің мемлекеттің қадірін білсек, біз қазақ тілін білсек, осы түркілік сана, осы түрік мемлекеттерімен бірге болу, түркі әлемі деген нәрсені қалыпқа келтіру деген нәрсеге, оған енді біздің жағы ата дініміз ислам, ата дәстүріміз деген нәрсеге көңіл бөлсек, қайта осы енді әлемде бүкіл саяси жағдайлар өзгере береді ғой. Бұған дейін Еуропа алдыға озған болса, Американың бір біраз дамыған уақыттар болса, қазір міне түркі әлемі оянып келе жатқан сияқты. Түркі әлемі оянып, осы түркі мемлекеттері, оның ішінде тек қана түріктер мен қазақтар ғана емес, түріктер, қазақтар, қырғыздар, өзбектер, жалпы осы түркі әлемі бірігіп оянып келе жатқан сияқты да. Ал енді осы кезде айналып келген кезде қай тіл мықты болады деген кезде бүкіл түркі әлемі мойындап жатыр. Негізі ең таза түркі тілінің бірі қазақ тілі дейді да. Яғни өзінің бұрынғы ескі тамырын сақтап қалған деген сияқты. Сондықтан және бір қызығы, енді сіз де біраз шетелде болып жүрсіз ғой, түркі еліне барсаң да, қырғыз еліне барсаң да, қызық болғанда өзбек еліне барсаң да, олардың бір басында сәл түсінбеуің мүмкін, бірақ бір 15 минуттан кейін, 20 минуттан кейін әңгімесін 30-40 пайызын түсіне бастайсың. Өйткені тіліміз айналып келген кезде ортақ. Бізді енді әртүрлі сыртқы саясатқа, өз кезіндегі біз отарлаушы елдерге байланысты тілімізді кезінде бөліп-бөліп тастаған, әртүрлі біреуімізді латын тілі қылып, біреуімізді кирилге ауыстырып тастаған деген сияқты. Айналып келген кезде біз қайтып осы түріктер біруге келе жатырмыз ғой. Сондықтан сол қазақ тілін білетін жігіттер қазір енді айтып отырмық қой, шынымен мықты болып келе жатыр, бірақ дегенмен қазақ тілінің болашағы жоқ, орыс тілдері мықты болады деген көзқарас қалу керек сияқты да. Өйткені осы қазақ тілі қалып жатыр ғой. Иә, қалып жатыр. Көріп жатырмыз. Қазақ тілін мықты білетін жігіттер, қазақылығы мықты жігіттер, олар осы түркілік идеология жағынан құндылығы аспаса кеміп жатқан жоқ та. Иә. Бұл негізі өте орынды мәселе, өйткені енді қазір тіл болсын, басқасы болсын, мына политика дейді ғой, мынау жалпы саясат. Саясаттың әсерінен біраз нәрсенің ашығы көрініп жатыр да негізі. Маңыз ана политика дейді ғой деген кезде ше, сіз бір жеті тілді айтуыңыз керек сияқты. Политика дейді ғой, политик дейді ғой. Өйткені мысалы осы мүмкіндікті біздің Қазақстан жақсы қолданып алу керек сияқты. Қазіргі саяси жағдайды. Қазіргі саяси жағдайды жіберіп алмай, бәрін орнымен бекітіп, не нәрсені қолға алу керек екенін ескеріп, бәрін орнымен бітіріп тастау керек сияқты. Өйткені жаңағы келіп жатқан кісілер бар, басқасы бар деген сияқты, бұл қазақ тілін насихаттауға өте үлкен мүмкіндік қой қазірше. Жаңағыдай бір тілді кемсітіп екінші тілдің дәрежесін көтеру емес қазір. Қазір осы қазақ тілімізді бірақ насихаттауымызға өте жақсы мүмкіндік. Қазақ тілі негізі өзіңіз айтқандай шынында дамып жатыр, өзінің уақыты келді. Енді ары қарай осы салада соны сол мүмкіндікті алып кететін өзіміз ғой. Ары қарай алып кету, дұрыстап алып кетіп, осы қазақ тіліндегі енді келесі деңгейге өтуіміз керек қой. Бұрын бізде деңгей, мақсатымыз идея, осы идея болды деп ойлаймын. Бүгінгі бағдарламаның идеясы.
Bugan deyinki bizden maksatımız aytevar kazak tilinin, aytevar adamlar kazakça söylese, aytevar Kazakstan'da kazak tilinin bir üstemdüğü bosa degen maksat edi o. Ol maksatlıkta jetken tiyaktımız. Yani sel kibir neler var, bırak neğizinden jettik, bir 60-70% deyip aytsak bolat. Yendigi maksatımız osu kazak tilinde sapalı dünya jasap, alemde osu kazak tilin alemdik dengege çıkaru degen ideye bugan tiyaktı ya, bugünkü badarlamanın nesi. Onda bir jaksı badarlama bolan tiyaktı, osu alem ideyemen bitirip, жумсқа кірсіп әлемді мойындатпаймыз деп қойды. Керемет. Сөзден іске. Уақыт жоқ бізде, әлемді жолу керек болады деген.